Маталарды дайындауға қажетті шикізат Мырзакенттен жеткізіледі. Кәсіпорын өкілдері мақтадан тапшылық жоқ дейді. Фабриканың дәке бөз маталарына Шымкент, Нұрсұлтан, Алматы, Қарағанды, Ақтау қалаларынан сұраныс бар. Бір айда 1 400 000 вагонный метр шығарып алатын мүмкіндігіміз бар. Тапсырыс қазіргі күнге осы Қазақстан бойынша түкпір-түкпірінен келіп жатыр. Ақтөбе бар, Қарағанда бар, Алматы, өзіміздің Шымкенттен бірінші бізге экофарм келген жаңағы марлі жайында. Қазіргі жағдайға байланысты емес, бұдан да ертерек заказдар болынған еді марлімен, соны біз қолға алып, қазіргі жағдайда марліні көбейтуге әрекет жасап жатырмыз. Жергілікті тігін фабрикаларында да медициналық маска тігетін цехтардың жұмысы қызып тұр. Қаладағы ең ірі кәсіпорынның 250 жұмысшысы күніне 500 маска дайындауға жұмылдырылған. Өндіріс орнындағылар отандық шикізаттан тапшылық жоқ, алайда медициналық қорғаныс құралдарын тігуге қажетті Ресейден әкелінетін қосымша жабдықтар жеткіліксіз дейді. Шикізатта енді шикізат кішкене қиналып қырақ тұр, өйткені шикізат таусылып жатыр дейді бір жерде, уже жаңағы резинкалары жоқ дейді, оны жаңағы резинкамен удобный да, оны тауға анау жаңағы байлап жүрген ыңғайсыз. Оны қалай шешесіздер енді? Енді оны жаңағы бізде границаның бәрі жабық деп жатыр, жаңағы ала алмаймыз оны, сондықтан жаңағы байлайтын түрін шығарамыз. Бұл медициналық қорғаныс құралдарының алды жергілікті дәріханаларға жеткізіле бастады. Отандық өнімдер сауда орындарына шығарыла бастағанда қалада маскалардың тапшылығы болмайды дейді билік өкілдері. Сұраныс күн санап артып отырған бұл тауарлардың бағасын тұрақтандыруға мүмкіндік туады. Мақпал Рыспаева, Ерланбек Саидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.